әлеуметтік желіде далада от жаққан адам өрт сөндіруші екені деген ақпарат тарап кетті. Расында ол Алматыдағы нөмірі 5-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің қызметкері Жанат Өтеулиев болып шықты. Оны 7-ші қыркүйек күні құрғақ шөпті жағып отырған жерінен Алматы облысы Жамбыл ауданының полицейлері ұстаған. Ол тәртіп сақшыларына өзінің әрекетін түсіндіре алмаған, себебі қатты мас болған. Өзінің айтуынша, Ұзынағаштан Еңбекші Арал ауылына жаяу кетіп баратып, жаурағаннан кейін от жаққан. Айта кетейік, ол азаматтық қорғау органдарында 2008 жылдан бастап жұмыс істейді. Қазіргі уақытта оған қатысты қызметтік тергеп-тексеру шаралары басталды. Мені ешкім мәжбүрлеген жоқ. Мені ешкім жақ деп айтқан жоқ. Бұл мастықтың кесірінен болған. Мен Қазақстан елінен, әріптестерімнен кешірім сұраймын. Мынау Қазақстан елінде болатқан басқа өрттерге қатысым жоқ. Мен өз кінәмді мойындаймын.